Қазақтың маңдайына біткен шоқ жұлдызы Хакім Абайдың туғанына биыл 175 жыл толды. Ұлы ақынның жүрекшермен жазған өлеңдері өткенімізді өшірмей, өлгенімізді қайта тірілтіп, талай ғасырға азық болып келеді. Әлі де сан жылдарға жететін сарқылмас қазына. 130 мектепте Абай ақынымыз, әрі жазушымыз соғысының 175 жылдық мерейтойы болып отыр. Сол Абайдың жастарға деген тәрбиесі, ол үшіні әлі қандай жазған кітаптары бар, жазылған өлеңдері бар, содан жастар сұсында бағырай өсіп отыр. Бұл үшінің 200 жылдығына осы аман есен Абайдың жете берейік, халқымыз тыныш болсын, еліміз аман болсын. Абай жалғыз қазақ халқының ғана ұлы емес, ол адамзаттың ұлы. Әлем халқы бас иген дара тұлғамызды қай жағынан дәріптесек те жарасары сөзсіз. Ол әрине біріншіден біздің елдік халықтық парызымыз болып саналады. Біздің Абай бабамыздың мәңгілік артында сөзі өзде қалды. Соған байланысты барлығы Шымкент қаласының мекемелерінде білім саласының бұл жұмыс жүріп жатыр. Біздің мақсатымыз білім саласында теріп алып, бір ерекше балдарды шығарып көрсету емес, әрбір оқушы бастауыш кластан бастап Абайдың қара сөзін білу керек, оның мағынасын білу керек, әрбір оның өміріндегі өткен тарихты білу керек, ол қандай өмір сүрді. Жаңағы бір өзім мың немен күрестім дегенде жырлай өлгенде де Абай 160-ға да толмай кетіп қалды ғой. Қандай қиын кезде. Бірақ сол Абайдың айтып кеткен бәрі жолмен біз қазір жүріп келатырмыз деуге болады. Егер біздің оқушыларымыз Абай тәрбиесін алса, бұл жерде патриотизм, елін сүю, халқын сүю, жалпы білімді, ғылымды сүюге тәрбиелейді. Абай қазақ поэзиясының биік шыңы. Құдіретті ақынның қайсы бір өлеңіне үңілсек те, онда ақыл, білім, еңбек, жүректің тазалығы туралы айтылады. Сол қасиеттерді өскелең ұрпақ бойына сіңіруде. Аянбай еңбек етіп келе жатқан нөмірі 133 жалпы орта мектебінің ұжымы ұлы ақынның 175 жылдық мерейтойы қарсаңында мектеп жанынан Шамшырақ театрының тұсауын кесті. Жас театр әртістерінің алғашқы сахналаған көрінісі ұлы тұлғаның өмір жолына арналды. Ой, қайреке, Алатаудың басы күнге жақын емес пе? Сонысына қарамастан басында мәңгілік қар жатады. Сайында неше түрлі өсімдік, жеміс жидектер өніп өсіп шығады. Рахым жақсылыққа алысшы. Бірақ алыста жақсылық жоқ емес пе? Жас театрдың әртісі Бекжан Құрманбековтың өмірінде алғаш рет сахнаға шығуы, алғашқы қадамында қазақтың ұлы ақынының рөлін сомдаған жас әртіс ерекше бір толқынысты бастан кешірдім дейді. Оны сөзбен жеткізе алмаймын деген 9-шы сыныптың оқушысы өмір жолын өнермен ұштастырғысы келеді. Оның өмірлік ұстанымына әсер еткен ұлы ғұламаның 45-ші қара сөзі. Осы ұлы ақын Абайдың рөлін сомдай отырып, мен өзімне осы Абаймен жақынырақ танысып, одан өнеге сондай бір табан жақындай түсіп, одан өнеге ала білдім. Абайдың бүкіл барлық өлеңдері, шығармалары, қара сөздері адамның жанына ерекше бір қуат, сезім биледі. Биылғы оқу жылында пайдалануға берілген білім ұясы мұнан өзге де үйірме сыныптарын ашқан, мәдениет театрдан басталады деген қағиданы ұстанған мектеп ұжымы алдағы уақытта білімді де өнерлі шәкірттердің қатарын көбейтуді көздеп отыр. Бірінші қойылымына біз Абайдың тарихынан кішкене көрініс көрсеттік. Бүгін театрдың тұсауын кесудеміз. Жалпы мектебімізде мыңнан асық бала бар. Бастаушымызда 4-5 сынып пен 2-ші сынып аралығында Қуыршақ театрын ашқалы отырмыз. Балалар өзінің ата-бабаларының қандай үлкен дана кісілер болғанын танып кетсе дейміз. Осы қойылымды қойған кезде ғана олар сол рөлге кірген кезде ғана сезінеді деп ойлаймын өз басым. Осы театр мен балалардың психологиясына ұғындырсақ деп ойлаймын. Ұлы ғұлама ойшыл небәрі 59 жылдық ғұмырында артында өшпес із қалдырды. Жазба қазақ әдебиетінің негізін қалаушы Абай Құнанбаевтың бұл күнге 176 өлеңі мен 45 қара сөзі, 3 поэмасы, сонымен қатар бір ғана мақаласы жеткен. Оның бізге жетпей қалған асыл қазынасы қаншама. Гүлнар Асқарқызы, Нұркен Жалбиев, Нарньюс.